алейкум, қадырлы телекөрермен студияды Алдаспан, алдаспанның бүгінгі қонағы ақын журналистер одағының мүшесі бірнеше кітаптың авторы болат қали төлебаев аға студиямызға қош келдіңіз рахмет біз сізді ә, жалпы өңір жақсы таниды ә, қалам бар негізгі мамандығыңыз мал болған менде. де ә, әдебиеттен алыс емессіз ә, біз алғашқы сауал ретінде мынаны сұрайықшы ә, уақытты ә, бағалауды қалай есептейсіз жалпы уақытқа адам тәуелді ғой енді бірақ дегенмен сол ә, уақыттың құнды құнсыздығын сіздің аузыңыздан естейікші енді уақыт деген үлкен өлшем ғой былай қарасаң уақыттың шегі жоқ сияқты бірақ әркімнің қамшының сабындай қысқа ғұмыр дейді ғой қазақ өмір өлшеулі сондықтан да уақыт деген ең қымбат нәрсе ақшадан да алтыннан да көп нәрсені кейін қайтаруға болады ал жіберіп алған уақытты жіберіп алған мүмкіндікті қайыру мүмкін емес сондықтан уақыттың құны ең жоғары деп ойлаймын бұл адамға берілген өмірді адам өзінің бір ә, міндетін парзын орындап кетуге міндетті ғой енді келгенсоң дүниеге тектен тек келмейді әр адам өзінің бір миссиясы болатын болар сондықтан да уақытты ең жоғары құндылық деп есептеймін сіздің көп уақытыңызды қайда жұмсадыңыз біз енді университет бітірдік мектеп бітірдік қалдығайты орта мектебін қаратөбе ауданында содан кейін ө... ауыл шаруашылығы институты батыс қазақстан инженер факультетін бітірдік одан кейін мал шаруашылығы маман болып маманы болып мынау Бейтерек ауданында жұмыс жасадым облыстық ауыл шаруашылық басқармасында көп жылдар маман болып жұмыс жасадым сосын мынау республиканың алматыдағы оралдағы бірталай ғылыми мекемелердің ғылыми қызметкері болып жұмыс жасадым ғы. ал университетке ә, келгенде 90 жылы ұстаз болып қайтадан келдім ә, біраз уақыттан кейін ол кезде ғылым кандидаты деген атағымен келіп сол ұстаздыққа кірістім mm -hmm. ұстаздыққа кіріскенде біздерде үлкен бір миссия қарсылап алды өзіңіз білесіздер біз бәріміз ә, көбіміз орысша мектеп бітірдік орысша институтта оқыдық ауыл шаруашылық техникалық мамандықтарда қазақ мамандықтары қазақша оқыту деген болған жоқ мен ұстаз болып келген жылы сол ә, қазақша оқытылу басталып жатыр екен мамандығым бойынша жоғарғы курста сонда кірісіп оқулықтар жоқ алғашқы оқулықтарды мынау қазақтың ақбас сиыры туралы отандық тұқым туралы алғашқы монографияны мал асылдандыру жа ә, еттірі қара шаруашылығын өркендеу жайлы құс ә, басқа да малдардың түрлерін өсіру туралы ә, үлкен үлкен оқу құралдарын шығардық осы оралдан алматыдан ә, уақытымыздың көбі білім ғылым саласына кетті шынын айтса сосын өндіріске ауыл шаруашылығын енді өндірісте мен он шақты жылдай жасадым бітіргеннен кейін ә, мамандығым бойынша қалған уақытта отыз жылдың үшінде ұстаз болдым бірақ сол ә, мамандығыма өзгерткен жоқпын ә, сол мал шаруашылығы мамандарын ә, дайындадық қазір біздің шәкірттеріміз республикада облыстарда жоғары лауазымдарда тарыдай шашылып жүр кейбірлері мынау ресей мемлекеттерінде басқа елдерде белоруссияда да біздің шәкірттеріміз бар яғни уақытты зая кетірген жоқсыз уақыт зая кеткен жоқ Өзгені кейде бір өлеңің әнің шығып жатқанда енді бұрынғыдай біздің жас кезімізде енді та, танымал болу өте қиын болды қазір мынау ә, интернет арқылы фейсбук арқылы бір нәрсе жарқ етіп шықса бір әніңде есісе кейде менің ә, таныстарым оқырмандарым айтады ағасыз қанша өміріңізді босқа жоқ қылып басқа салада жүрдіңіз дейді бірақ мен өмірімді басқа салада жүрсем де өлеңнен бір минутта ажырамаған сияқтымын өлең жазбаған күндерім жоқтың қасы Үху. көбінде осы ә, бір шама екі жинақ шықты ғой енді ә, сосын мынау баспасөзде шығып жатыр, әлі де бірнеше жинақтық өлеңдерім жазылған соны жинақтап шығаруды күтіп жатыр осы орайда алдаспан студиясына сізді ақын деп алдырғаннан кейін өлеңге кезек берейік бір өлең оқып берсеңіз енді ақын деп шақырып атырғаныңызға рахмет осы Алдаспан деген керемет атау керемет бағдарлама Мына Алдаспан жыр жинақтарын алғаш оқығанда қандай қазақ мәдениетіне өркениетіне әсер етсе сіздің бағдарламаңыз осы қаншама жастарды шығарып атыр. қанша ақындарды шығарып жатыр үлкен кісілер енді біздерді жазып алып қалу керек шығар мүмкін uh -huh. уақыт өтіп жатыр әркімнің өлшеулі ғұмыры бар деген жастар да жарқ етіп көріну керек сондықтан сіздерге мың алғыс шақырғандарыңызға енді мына өлеңдерім енді менің әртүрлі тақырыпта мына сүйем сені деген ғашықтық жырлар жинағы бақыт деген азаматтық жырлар тарихқа арналған жырлар бар ға. сондықтан өлеңдерімді енді мен оқи берейін жас кезімізде жазған болсын басқа болсын өйткені біз көп шыға бермейміз жиналып жиналып шығып жатырмыз сен келмедің сен келмедің қалың бұлттар жиылып кенет жауды жылағандай өкіріп, асау жүрек ғашықтықтан тыйылып сені жаным ұмытқаны өтерек, сен келмедің күттім сені сарылып жабырқады жаным менің жүдедім сен келгенде кетереді жарылып саған ғашық жұдырықтай жүрегім сен келмедің сені күтіп тұрдым мен құйды нөсер қалай сел боп ақпасын жүрегімнің дүрсілімен ордым мен бақытымның ашылмаған қатпасын, сен келмедің сені күттім күні бұған себеп нөсерлеткен күзбеді, тас түнікте жылт жылт еткен өмітін ғашық жүрек бір мезетке өзбеді сен келмедің сені бірақ сөкпедім сенің орның саған ғашық жүректе тас түнекте жылт жылт еткен үмітін ғашық жүрек бір мезетке өзбеді. сен келмедің сені бірақ сөкпедім сенің орның саған ғашық жүректе бұлттармен бір жанардан жас төкпедім бірақ еркем сағындырып жүдетпе сен келмедің бірақ түбі келерсің көңіл күні кетті бір сәт тұтылып ғашық жанды көзің түсіп келерсің жүрегімнен шығу қиын құтылып мхм бәрекелді жақсы өлең екен аға ә, жалпы ә, осы жасқа ә, келгенге дейін қаламды қолыңыздан тастаған жоқсы ғой енді қай сала болса да бірақ соның ішінде өлеңге өзіндік үн қосқаннан кейін әдебиеттен алыстамағаннан кейін ә, мені мынаны сұрағым келеді ә, өкініш деген бар ма сізде өкініш енді өмірде болады, болады өкініш деген мынау адам деген әр жасында басқаша ойлайды екен басқаша сезінет тәжірбие келет. Ә, басқаша бір басыңдан түрлі түрлі жағдайлар өтеді өкінетін жағдайлар бар уақытыңды ә, жаңа өзің айтқандай мүмкін дұрыс тиімді қолданбаған боларымыз. Ә, мына жас кезімізде қанша еңбектенсек те біз мына өлеңді соңына түсіп қумаған болармыз соны бастыруға жарқ етіп шығуға енді менің өлеңге деген өкпем жоқ өйткені 18 жасымда алғашқы өлеңім газетке жарияланған екен қаратөбе ә, аудандық еңбек туы газетінде тербетеді жас жанымды дауысың деген сосын мынау республикалық телевидениеден ол кезде бір ақ қана канал ғой алматы сосын москвадан екі канал болатын сол қазақша каналда менің өлеңім құрдастар программасында ескендір хасанғалиев пен нұрғали нүсіпжанов ағаларымыз келгенде оқылып диктор керемет қылып оқылып содан кейін ескендір ағамыз болатқали інімізге арнап деп өзінің ауылым әнім әнін ә, есің ал әндерін орындап берген соның өзі бұлай қарасаң үлкен резонанс қой сол кезде бірақ соның біз бағасын кезінде білмеген сияқтымыз мына хакім абай ә, айтады ғой үлкейдік қай қойлады ұлғайдаарман дейді ә, сол абай тағы айтады не істедім не нейі бітірдім не тындырдым дегендей осы ә, сауалды сізге қояйықшы енді тындырғанда жаңа да айтып кеттім менің бүкіл еңбек жолым өндіріске ауыл шаруашылық өндірісіне он шақты жылы отыз жылдан астамы жаңағы білім ғылым саласына арналды енді білім ғылым саласында мынау шәкіртсіз ұстаз тұл дейді ғой шәкірттеріміз бар құдайға шүкір алды мынау ғылым докторлары ғылым кандидаттары мамандар түрлі саладағы басшылар Ө, жұмыс жасап жатыр біздің шәкірттеріміз солар біздің еңбегіміздің еш кетпегенінің бір белгісі деп ойлаймын содан кейін енді еңбегімнің еленгені жақсы ғой ұстаздық еткенде енді білім ғылым министрлігі дегенге көбінде бағындық соңғы кездерде мынау ауыл шаруашылығы министрлігіне бағынады біздің университеттер бірақ сол білім ғылым саласында мынау білім қазақстан республикасының білім білім ісінің құрметті қызметкері деген төсбелгі берді министрлік министр айтимова бірғаным қарындасымыздың жаңағы бұйрығымен болмаса қазақстан республикасының ғылымын дамытуға қосқан үлесі үшін деген төс берді содан кейін министрліктің құрмет грамотасын да алдым бұл өзі министрлікте бес алты Ө, марапаттың түрлері бар екен соның үшеуі бұйырғанына өзім риза болам, бір атап өткен енді ол марапатта емес әңгіме бірақ қартайғанда үлкейгенде ә, кейбіреулер тақпау керек дейді біздер кейде мына ветеран ардагер есебінде тағып жүреміз сол еңбегімнің бір белгісі ғой деп өткен күннің содан кейін мынау қазақтың ақбас сиыры деген отандық тұқым бар 1950 -19 жылы беркіген ә, англиядан келген герефорд тұқымымен Ә, біздің жергілікті қазақ сиырларын будандастыру арқылы шығарылған мол өнімді әлемге әйгілі тұқым соның ә, үш зауыттық типін шығаруға ә, екі зауыттық ә, аталық ізін линиясын шығаруға ә, патенттер мен, университет патенттер алып сосын авторлық куәліктер алдық белгілі үлкен тұлға ағаларымызбен замандастарымызбен мамандармен ғалымдармен бірлесе отырып бұл да бір еңбегіміздің содан кейін мынау мына жерде енді мынау көрсеткіш библиографиялық төрт жүз елу бес жүздей мына баспа еңбектерім бар соның ішінде бір он бес шақты кітаптарым бар түрлі тақырыптарға түрлі салаға арнап жазылған сонымен қатар ән жинақтарында оны көбіне ән жинақтарын шығаратын біздің композитор достарымыз тұяқберді шәмелов ағамыздың еркін нұрымбетов бас дөнеділ қажымов замандасымыздың ы еркін нұрымбетов басқа да композиторлардың ән жинақтарында дискілерінде концерттерінде әндеріміз орындалып ватса бір жасап қаламыз жақында yeah. Еркен... Yeah, yeah, бітірген бір бірі осы болды ғой иә сол шығармашылықты да тастаған жоқпыз сосын өзіміздің ең бірінші еңбегің ғой mm -hmm. айлық алатын еңбегің бала оқыту сапалы білім беру сол mm істе -hmm. і ә, еңбегіміз бар деп ойлаймын енді өзім енді аға жаңа ыыы ә, алдаспан бағдарламасының алдында азды кем уақытта біздің құлағымыз мынаны шалды ә, ауылға қарай қанат қағып қайтайықшы жалпы сіз жазған өлеңдердегі ұйқас ә, ұйқас тұрады екен енді ә, қазақтың сол өз бұрыннан келе жатқан ә, ә, әкенің қанымен ананың сүтімен келеді деп жатады ғой ә, сіздің отбасында сізге дейін осы ә, әдебиетпен ауырып өлең жазған Ө, кімдер бар еді Ө, енді мынау ақындық айтады ғой ақын болып туады дейді кейде маған таңғалыс білдіріп жатады мамандығыңыз бөлек өлеңге қандай қатысыңыз бар деп ол бір қанға тұқыммен берілетін қасиет деп ойлаймын өйткені анамыз қалы қызы ә, ақын болатын ол кісі ә, мына кітапханашы болды сосын ауыл шаруашылығы заттары Ә, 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 дүкенінің меңгерушісі болды ә, біздерді өсіріп өндірді ғой сол үйде сәкен сейфуллиннің өлеңдері қасым Жолыптың өлеңдерін том том әкеліп қоятын сосын әжелеріміз батырлық жырларды ә, ғашықтық дастандарды оқытып қоятын ертегілер айтатын соның бәрі бізге тіліміздің шығып ә, сосын ә, ә, өлеңге өнерге жақын болуымызға әсер етті деп ойлаймын анамыздың әкесінің інісі әлмірза нағашымыз да ақын болған дейді бірақ ол кісінің өлеңдері сақталмаған өзі де ерте қайтыс болған болу керек сол ә, ә, де аздап өлең шығаратын еді бір ауыз өлеңдері жүреді біздерге арнап балдарына сосын біз ә, негізі төрт бала едік бір құрсақтан бір анадан үлкеніміз батима төлебайқызы экономика ғылымдарының кандидаты мына ә, батыс қазақстан аграрлық университетінде батыс қазақстан мемлекеттік университетінде батыс қазақстан өнер институтында сосын қазірге дейін мына неде жасап жүр батыс қазақстан инновациялық технологиялық институтында доцент болып жасап жүр ол кісі де бала кезінен өлең жазатын ол кісі орысша қазақша жазады 1974 жылы кентау қаласында болған жас жазушылардың семинарына қатысқан кісі қадыр мырзаәлі ағаларымыз жүргізген ол кезде корсунов николай деген жазушы болды осы орыс жазушысы романдардың авторы сол кісі осында мына жазушылар одағының секциясын басқарған соған қатысты орысша қазақша жазатын қарындасым ботагөз төлебайқызы ол москвада экономика ғылымдарының докторы ы ол да бала кезінде орысша өлеңдер жазып жүретін еді сол бір қиынды газеттерде жүр жаңағы ә, жеңіс күніне арнаған орысша өлеңіне өлеңін баспағанда бірақ екі шумағын келтіріп жақсы баға беріп редакцияның жауап берген жауабы бар енді сол ә, тұқым қуалау деп ойлаймын сосын қары төбені білесіз ғой өзіңіз топырағының өзі құнарлы топырағы анам үшана деген жерде өскен үшана ескендір қасымғалиевтің туған жері берқайыр аманчиннің туған жері негізі берқайыр аманчин атындағы мектеп бар ғой онда mm -hmm. сосын үш ана тарихында мына ақын жазушы ініміз ертай бұйымханов ініміздің ә, қаратөбеден шыққан тұңғыш ақын қыз деген ә, анамыз туралы мақаласы бар немесе ауыл азаматтары деген сартай ақынның өзі де сол топырақтан иә yeah, сартай ақынды олар көріп қалған mm -hmm. ауылды аралап ол кісілер әндетіп жыр айтып әр жерге келіп сыбағасын жеп әндетіп жүрген сартайдың ұрпақтарымен таныспыз қатар өстік ә, қаралар ғой иә шотқаралар аха алағ енді тағы өлеңге кезек берсек пе деп тұрмыз енді өлең енді мынау қанат боп ғашық сезім деген өлең кезінде мынау айтып кеттім ғой ғали қуатып деген ағамыз әбіш кекілбайұлымен бірге оқыған университетте бір күні осындай хабарға келіп содан кейін ол кісіге бір кітабымды сейлаған мына кітабымды бір кітабымды ә, сосын ол кісі алып кетті де маған айтқан болатқали сен өлеңдеріңді компьютерге басып салып жібересің деп мен салақтықпен оны уақытында салмаппын бір күні қарасам ана газеттің бір бетіне беріп менің топтама өлеңдерімді шығарыпты сосын менің шығармашылық жайлы ұлттық поэзияға қосқан үлесі бар ақын деп үлкен бағалап сосын орта жасқа келіп қалса да мынау жас жігіттің сезіміндей мөлдіреген махаббат жырлары жақсы екен деп осы неден ә, өзі таңдап алып бір жағынан ол кісіні ренжітіп алдым өкпелеп қалды уақытында бермедің деп екінші жағынан мен қуанам, ол кісінің мына өзінің көңіліне ұнаған өлеңдерді өзі таңдап алып соған басқаны. мен бергенді емес өзі таңдап алып сол кітаптан бір өлеңді оқып берейін қанат боп ғашық сезім көздеген құралайды қырағы мергендеймін бағының бақытымның жемісін тергендеймін көрінер көмекейден аузымды ашқанымда мен саған жүрегімді суырып бергендеймін төгілген күннің нұры бұлты жоқ аспандаймын арналған бір өзіңе ғашықтық дастандаймын басымды иіппін мен өзіңдей сүйіктім мен, көңілім көкке өрлеп биікте баспандаймын. сенсіз бақ жоқ екенін көңілге түйгендеймін қайтемін үрлеп үшіп, сезімге күйгендеймін өзіңді өзіңе ғашық болып кеттім мен ашық болып ғашық болып алға рет мәңгілік сүйгендеймін өзіңді әңге қоссам сайраған құс таңдаймын аққудай періштені аймалап құшқандаймын сезімнің шынарысың аққудың сыңарысың қанат боп ғашық сезім қалықтап ұшқандаймын осы өлеңге қуаныш қисметов Әнеміз ә, батыс қазақстан университетіндегі кафедра меңгерушісі профессор сол әнеміз композитор әнеміз осы әнге ән шығарды а өлеңге сіздің сөзіңізге жазылған он ән бар иә 15 ән бар 15-тің үстінде өз тыңдармандарын тапқан тапты деп ойлаймын аға қазіргі уақытта енді зейнет жасындасыз жасаған еңбегіңізге байланысты марапатталып қазір енді зейнеткер жасындасыз ғой қолыңыз бос уақытында немен шұғылданасыз қолым бос уақытында мен негізінен көп оқимын мына ақындардың қазіргі кезде мынау интернет фейсбук парақшаларында мүлт жібермей ақындардың салған өлеңдерін оқып отырамын жас ақындарды да өзіміздің қатарластарымызды да бұрынғы өтіп кеткен ақындар жайлы да сын мақалаларды да оқимын бәрін оқып отырамын жинақтап отырамын олардың ә, мүлт жүпермей, сол оқуға білуге поэзиямен таныс болуға ә, жас уақытымда мүмкін жіберіп алған мүмкіндіктерімді қайтаруға тырысамын екіншіден жаңа өлең жазамын өзім сол шығармашылығымды ұштап ә, өлеңдерімді жинақтап сондай істермен айналысам өлең енді айтып келмейді ғой ә, келген уақытта жаза саласың ә, кейде өңдейсің бұрынғы өлеңдеріңді бұрын жаза салып ой мынау бір бір керемет өлең сияқты көрініп қалатын еді қазір әрбір сөзді әсіресе әңге сөз арнап беретін болсам композиторларға әрбір сөзге оларға әншілерге айтылуы, оңайлығы жеңілдігі түсініктілігі соның бәріне көңіл аударасың екен <ган> сонымен қатар мынау ғылыми еңбектерді оқулықтарды жазуға да өзімнің күш қалдерімше жаңағы денсаулығымның ы ә, енді үлкейген адамның денсаулығы білесіз ғой қадыр ақын айтатын еді бұрын жас кезімізде ә, күнімен түніме ұйықтамай жазалатын едім бірақ қалай жазу керек нені қалай оқсату керек білмедім қазір бәрінде қатырамын өлең болсын поэма болсын дастан болсын пьеса болсын бірақ жаңағы ә, денсаулық жепере бермейді сондықтан не жазыпжатрсың десе мен афоризм жазып жатырмын деп айтатын еді ол кісі қанатты сөздерін бір ойыма келген қанатты орамдарды жазып қоямын да шаршап кетсем жата кетемін деп айтатын едім сол кісінің сөзі дұрыс екен бірақ өзіміздің көш қалдерімізше атсалысуға тырысамын жаңағы оқулықтар ғылыми монографияларды соларды әлде өңдеп жазып қайтадан сол өзімнің қолымнан келгенше атсалысқым келеді біз қазір аға сіздер де жазып ватырсыздар біздер де жазып қам халық әрекетіміздің жеткенінше ғой енді бірақ біздің оқырман тұрақты ма оқырман енді оқырманды тұрақты тұрақсыз деп айту өте қиын енді көбінесе қазір интернет арқылы оқиды мынау өлеңдерді фейсбук парақшаларында кейбір ақындар жиі өлеңдерін салады күнде оқып отырамыз жастарда оны мүлт бермей, ол жаңағы басқан лайктардан айтқан пікірлерден білініп жатады а кейбір ақындар ол өлеңін сала да бермейді кейде өлеңді салуға қорқасың да кейде бір өлең салып қалсаң өзіңнің өлеңің бір жерде қайталанып кейде бір несі елесі шығып тұрады кейде да бір сескеніп қаласың сосын кейде ойлайсың мынаны кітапқа шығарып алмай жарыққа шығара алмай шығара беруде енді жастарға белгілі болу танымал болу ә, оңай ғой біздер үлкен кісілер кішкене бір сақтықпен қарайсың жазған өлеңдеріңді көп сала да бермейсің аға енді біз ұнда, мемлекет өз алдына тәуелсіздік алғалы жігіт жасынан асты иә осы жігіт жасынан асқан уақытта біз нені жоғалттық таптық тапқанымызда жоғалтқанымызда көп сияқты енді мынау мен 1971 жылы осы орал қаласына келдім ғой орысша мектеп бітіріп орысша оқып келдім ол кезде мына ә, көбі қазақша тіл жоқ еді тойларда тіпті бәрі орысша сөйлейді басқа тілде сөйлейді ә, университетте бәрі түгел орыс тілінде болдық оқыдық ал қазір тіліміз қанша дамымады десе де қанша бала оқып жатыр. мынау қазақ мектептеріне қуанам мен Мен қасымдағы анау қырық жетінші мектеп қазір қадар мырзаәлі атындағы сұраймын ғой сонда бір төрт бес жыл бұрын сұрасам неше бірінші класс бар десем он класс дейді келесі жылы сұрасам он класс дейді бір класта ал бір кездерде болды ғой жаңағы бір класс екі класс мектепте болатын ә, сондықтан осы ә, тіл мәселесінен ілгерілеушілік бар деп есептеймін тапқанымыз ғой ә? тапқанымыз жоғалт жоғалтқанымыз жоғалтқанымыз мынау соңғы кезде енді мынау тілімізді жо... жоғалтып бара деген қорқыныш көп айтылады тіпті атасы әжесі қазақша сөйлейміз дейді анасы әкесі фермер далада айдай далада коттеджі бар спутниктік телевидение бар жаңағы отыр ғой соны немерелерінің бәрі басқа тілде сөйлейді сосын мыналар қалай сөйлейді деп сұраса бір ғалым інім айтады ә, біз қайдан білейік бәріміз қазақша сөйлейміз дейді олар жаңағы телевидениеден жаңағы мультфильм қарайды басқа қарай ма ә, жаңағы интернеттен қарайы ма соткадан қарайды ма білмеймін басқа тілде ауысып баражатқан сияқты сондықтан мынау ә, біздің күшіміз жететін шығар енді қаржы бөліп арнайы ақындарды жазушыларды ғалымдарды қолдап ұстаздарды қолдап мектептерді жоғарғы орта оқу орындарын қорғап тәрбиесін осы бір күш салатын болса мына қазақша контенттерді көбейту керек сияқты мына ахмет байтұрсыновтың айтқан сөзі бар ғой қазаққа істейтін шаруа көп деп анау фильмде де кітапта да оқығанда ол әрбір адамға бөліп берді ғой алаш қайраткерлерін сен психология жазасың сен математика жазасың деп маманы болмаса да солар жазды ол кезінде анау жүсіпбектің ба психологиясы ӆ, әлі күнге дейін осы шетел тіліне аударылып жатыр деп естимін және олардың ойы еркін тілі таза сондай деңгейлерге жетсек деген ә, мына бара бара дегенмен бір үрей де бар үміт те бар жарайды аға аға сізге ә, жасару мүмкіндігі берілсе ә, қайтадан өмір сүру деңгейі беріліп ә, мүмкіндігі қарастырылса қандай жолды таңдар едіңіз енді қайтадан өмірге келу деген ә, қайтадан бір мүмкіндік беру деген енді ә, бір фантастика сияқты ғой бізге hmm. бірақ ә, қайта келсе мен қайда туасың десе осы өз елімде өз жерімде сол қаратөбеде қалдықайтта сулы көлде туар едім Ә, мүмкін жаңаға мені әкем соғысқа қатысқан ардагері 39 жылы армия қалғанған 39 жылға дейін қазақтарды армия қалмаған екен 39 тоғызыншы жылы 16, алтыншы 18 жетінші 18 жігіттерді армия қалған екен ғы. сол армияда болып сол тілден қорлық көрген болар соғыста болып қайта үйреніп әйтеуір жарым жам болса да жарденемен келді ғой содан кейін келгеннен кейін енді мен біздердің бәріміз орыс оқыдық орыс мектебінде оқыдық ол кезде енді бір жағынан жаңа орысша оқымасаң ол кезде күн қиын болды мына осы деңгейге білімімізді ол кезде ала алады бе ала алмас па едік ә, белгілісіз болды ондай мүмкіндіктер болған жоқ енді қазір қайта келсем мүмкін мен қазақ мектебіне барсам мүмкін мен жазушы болар едім ақын болар едім кәсіби осы өзіме бойыма бір жақын қасиетті уарма едім деген ой бар аға осы сауалды қою арқылы мен мынаны аңғарып отырмын жалпы сол қаратөбеде сол сулы көлде қайтып дүниеге келер едім деген бұл сіздің бір беткейлігіңізді бір сөзді екендігіңізді көрсетеді бұл да жақсы қасиеттердің бірі біз тағы бір өлеңге кезек берейік қара төбем құмдарың ақ аппақсың қасиетіңмен кей ауызға қақпақсың туған жерге жететұғын еш жер жоқ артық жерді қайдан іздеп таппақсың көз жазып қап талай сұлу еліктен айрылдым мен жастықтағы желіктен қара төбем қара жерің жоқ сенің қара төбе атандың сен неліктен мен жетілдім топырағыңнан тамырап кешкі құрым төлің жатар жамырап қара төбе атандың сен мен білсем болғандықтан дара қара шаңырақ ақ құмдарың көшіп жүрген ақ төбе ақ болсаң да бапсың ақ қарақоға қара қоға, қара қамыз, қара көл, қара төбем бабам шыққан бақ төбе қара төбем жер таппадым жеріңдей ұзақ мұхит ғарифолла еріңдей жусаныңды аңсағанда жаяулап мысырдан да жетер едім ерінбей деп айтқым келеді енді қара төбе көптеген ақын жазушылардың әншілердің ескендірлердің ғалым қажым жұмалиев жаңағы ы ә, рақымжан ағамыз елешев академик солардың отаны ғой айта берсек көп жастар да өсіп ә, мына үшана деп айттық аман жүсіпқалиев ағамыз үшана тарихы деген үлкен тарихи кітап жазды сонда менің анам үшанада туған дедім ғам. мен білуімше өзіңіздің әкеңіз сол үш анадан кіндік қаны тамған сияқты сондықтан мына туған жерден сияқты адамның бүкіл қасиеті Әргімнің туған жері өзіне мекке дейді ғой рахмет аға сізге уақыттарынап келген үшін алғыс айтамыз қадірлі телекөрермен бүгінгі біздің студиямызда журналистер одағының мүшесі ұстаз ақын болатқали төлебаев бағамыз болды келесі алдаспанда жолыққанша аман сау болыңыздар